бессмертный полк акциясымен басталды. Хан майданда қаза тапқан және оралмаған боздақтардың ұрпақтары аталарының суретін ұстап жүріп өтті. Қиян-кескі соғыста кермеске кеткен солдаттарға бүкіл халық осылай құрмет көрсетті. Тула бойыңды шымырлататын осы бір азалы әуен бақиға кеткен боздақтарды еске салады. Олардың алдында ұрпақ қарыздар, олар ұмытылмайды, мәңгілікке жадымызда. Бірі қолдарына әкесінің, біреуі атасының, енді бірі бабасының суретін ұстап, өзгеге өнегені үлгі етті. Орталық көшемен жүріп өткен осы бір топ көптің көкейіне терең ой салды. Я, ерлік еткен ерлердің аты өшпек емес. Биыл Ақтау қаласы бессмертный полк акциясын өткізуге символикалық түрдегі құқыққа ие болды. Осыдан 2 жыл бұрын бір ғана Томс қаласының тарихи есебінде басталған акция әлемнің 5 мемлекетінің 200 мыңнан астам қалалары мен елді мекендері іліп әкетті. Мәңгілік даңқ шарасы биыл алғаш рет еліміздің 9 қаласында өтіп жатыр. Осы шара аясында қаһарлы соғыста із-түссіз жоғалып кеткен азаматтарды іздеу қолға алынған. Іс нәтижесіз де емес. Это Рызмагамбетов Узакбай, моего папы, родного брат старше. Он ушел на фронт в 1943 году. Получили папа тогда был маленький, он получил треугольник с войны, что его брат пропал без вести. Вот буквально через интернет, через opdmemorial.ru я нашла фамилию своего дяди. Ой, я очень сильно волнуюсь, родители тоже очень сильно волнуются. Мы рады, что организовала тумба такой полка, чтобы чтить память тех, которые действительно сражались за нашу родину, за нас, чтобы мы жили под чистым мирным небом. Одан соң мәңгілік алау мемориалына гүл шоғын қою рәсімі басталды. Алдыңғы қатарда аймақ басшысы Алик Айдарбаев пен ардагерлер бастап келеді. Олардың ізін еңбек және тыл, аудан соғысының ардагерлері, Ақтау қалалық әскери гарнизонының сардарлары, запастағы офицерлер мен облыстық ішкі істер құрылымдарының қызметкерлері мен ардагерлері қала тұрғындары жалғады. Орталық көшемен жүріп өтіп, мемориалға жеңістің айғағына айналған қалампыр гүлін қойды. Мәңгілік алауға жиналғандардың барлығы кеудесін оққа тосқан майдангер лерді 1 минут үнсіздікпен еске алды. Маңғыстаулықтар, қымбатты ардагерлер, ұлы жеңіс күні мерекесі құтты болсын. Жеңіс күні біз үшін аса киелі мейрам. Бейбішілікті қалайтын барлығымыздың қастерлі мерекеміз. Ұлы отан соғысы адамзат тарихында орны толмас қайғы қасірет әкелген оқиға болды. Қаншама адам сұрапыл соғыста бейбіт өмірді сақтау үшін жан кешті, ерлік көрсетті. Тылда тізе бүктеспес, аянбай еңбек етті. Қаһармандық пен патриоттық өнегесін көрсетіп, қайсарлық танытты. Онсыз жеңіске жету мүмкін емес еді. Маңғыстау жерінен 6000-нан астам адам майданға аттандырылды. Оның 4800-ден астамы қаза тауып, хабарсыз кетті. Әрбір маңғыстаулық жеңістің жақындауына өз үлесін қосты. Халқымыздың басына түскен сол бір ауыр жылдардың салмағы біздің есімізде. Біз оны ешқашан ұмытпаған емеспіз. Біздің парызымыз ардагерлеріміздің есімдерін ел есінде қалдыру. Мен сіздерге осы күнге жете алмаған боздақтарға
барлық соғыз және ембек ардагерлеріне басымды емін. Олы женіс мерекеңізбен, құрметті ардагерлер, сіздерге ұзақ ғұмыр, бейбіт өмір тілеймін. Сіздердің қам айнадағы еріктеріңіз бен тылдағы жанқиярлық еңбектеріңіз бүгінгі ұрпаққа көрнекі үлгі болып қала бермек. Сіздерге мықты денсаулық, бақ береке тілеймін. Ғұмыр жастарыңыз ұзақ болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіз Қазақстан жасасын, егеменді елімізді гүлдене көркейе берсін. Жеңіс мерекесі құтты болсын. Жауынгерлер, қазір мына жерде сәл үзіліс жасаймыз. Бірақ біздер кез келген уақытта да жауға тойтарыс беруге дайын болуымыз керек. Елге жеңіс күні театрландырылған көрінісі ұсынылды. Рөлдерін шеберлікпен орындаған әртістер елді өткен жылдарға оралтқандай болды. Германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Сүйінші, халқым сүйінші, сүйіншіге сүйінші, шаттан ата анамыз, шаттан аға бабамыз, кек қайтары фашистен, соғыс бітті жеңіспен, жеңдік жауды күресте, жасалсын той мереке, жеңіс, жеңіс! Құрға, әмірі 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 Дарадар болдым. Іштеріме ол. Мына қолыма түйегіне түйгенде етінен өтіп кетті. Біреуді грудной клетке. Грудной клетке кішкентай асқалға өкпеден өтіп кеткен. Я, бүгін қалт-құлт етіп отырған қария осыдан 69 жыл бұрын соғыс саласында жан берісіп жан алысты. Жарқыраған жеңіс күніне жетуімізге біздің бабалардың қосқан үлесі де ерлігі де өлшеусіз. Екінші дүниежүзілік соғысқа 2 миллионға жуық қазақстандық аттанып, олардың тең жартысы елге оралмады. Ал Маңғыстаудан барған 6 мың азаматтың 4800-і қаза тауып, хабарсыз кетті. Жыл санап ардагерлеріміз де азайып барады. Былтыр облыста 93 соғыс ардагері болса, биыл олардың қатары 16-ға кемі. Кетті. Денсаулықтары сыр берсе де, ақсақалдар ұрпағынан ешқашан ұлағатын аяған емес. Белі бүгіліп, таяққа сүйенгенімен бүгінгі мерекенің бел ортасында. Соғыстың табын көрген жандардың жанында жүрудің өзі бір ғанибет. Аман болыңдар, халықты сендер, денсаулықтары мықты болды, халықтың кейінгі болашағы сендер. Ленинградты көреніп, мақтан ұшан дегенді, дебатының сүйкімді, ұлағымдай көремін. Шамы күнді жайнаған, аспан күйлер бойлаған, арқасының балықта айбынымды бойлаған. Сәрсіталар айдақар, жасалмаймын түзікте, жаным қалай жайланар. Құсы құлы көнемін, қайтып ұйқа көремін, жетсін деймін сендерге, жыл құсындай өлегім. Балатында ленинім, сайын құран көрен. Бәрі де майдан үшін, бәрі де жеңіс үшін деген ұранды ұстанған 700 мың қазақстандық тылда тер төкті. Соғыс таласында аталарымыз қан берсе, елде қалған аналар мен балалар еңбек майданында тізе бүкпей еңбек етті. Оларды бейнеттің де зейнетін көретін күн алда деген сенім жетеледі. Қолымыздан келген бар, емізді көмегіміз көрсеттік. Соғысқа кеттік, бала шағаны бағып сүйдіп, біз ғазаптанып, сондай қиындық көрдік. Қиындық көрдік, балдардың ұстыға жеткіздік. Всем здоровья, счастья, чтобы дети не болели и не видели, что видели мы. Біз осында қалқозда болдық, 50 жылға дейін. Қалқоздың егінін ұрдық, пішенін шаптық. Бала кезімізден бастап атқа мініп, қалқозшыға көмектестік. Соғыс болмасын, кейін ұрпақ аман болсын, ешқандай жамандық көрмеңіз. Елді еңбек етіңдер, адал болыңдар, жақсы болыңдар, жазғасын Қазақстан. Аталарымызды өмір бойы қарыздарымыз және сыйлап өтуге тиіспіз.
Бізде Бауыржан Момышұлы, Нәнчік Мамедова, Төлеген Тоқтаров, Қасым Қасем сияқты батырлар болды. Біз ауған соғыс ардагерлері ауған жерінде жүргенде сол аталарымызға ұқсағымыз келіп, өзіміздің ұрысқа деген аталарымызды ұятқа қалдырмайтындай қылып бір тырысып көрдік. Шын жүректен бүкіл қазақстандық Маңғыстау елін бізге бейбітшілік алып берген аталарымызды өмір бойы біз сыйла өту керекпіз. Ұлы Отан соғысы қиында жұмыс жасаған азаматтарды, азаматшаларды бәрін мына 69-жылдық мерекемен құтты болсын дегім келеді. Дендері сау болсын, бала шағалары аман болсын. Әлде жылдан жылға азайып келе жатыр. Сол себептен біз оларды құрмет тұтуымыз керек. Қайда да жүрген жерде сыйлап бас июіміз керек. В этот день я хочу пожелать всем жителям Казахстана мира, счастья, спокойствия. Ну а молодежи, чтобы не забывала эти праздники. Бүгін мереке қарсы күні біз жанұямызбен барлығымыз осы Ұлы Отан соғысқа қатысқан ардагерлерді құттықтауға бәр жанұямызбен келіп. Маңызды мереке, осы балдарымызды осындай патриоттық сезіммен осы өзіміздің Қазақстан елімізге қызмет атқарып, балдарымыз ұлы еліміздің азаматтары болды. Бүгін әскери далалық асхананың шатыры тігілді. Ардагерлер солдат ботқасынан дәм татып, майдандағы өткен күндерін еске түсірді. Солдатская полевая кухня, ну вы видели, там солдатская кухня работает, каша солдатская, она приготовлена именно в полевых условиях, не на кухне, нигде. Именно дрова, масло, вода, все залито. Я надеюсь, что им будет приятно, они вспомнят свое боевое прошлое, ну и, как говорится, вспомнят, посидят, ну идут довольны. Будут знать, что, по крайней мере, вооруженные силы Республики Казахстан, об их помнят, их почитают. И, соответственно, их славят. Да, мне очень понравилась каша. Когда я вырасту и буду солдатом, то буду кушать эту кашу. Я всех поздравляю и желаю всем воинам, чтобы они были здоровыми и им счастья. Я знаю, что раньше, когда было очень-очень много солдат, и покупали ли только один маленький хлеб, ну, каждому военному давали по маленькому кусочку. Қазір кегенде жастар деген жастар үшін тек мереке шығар, бірақ бұл мерекенің де қадірін түсінде білу керек. Үлкен кісілерге бұл мереке болғанмен көзіне жас алатын мереке. Сол кісілерді, үлкен адамдарды ардақтай сыйлай білейік. Биыл Маңғыстауда жеңістің 69 жылдығы жылдағыдан ерекше аталып өтіп жатыр. Бұрын соңды болмаған шаралар ұйымдастырылып, ардагерлерді ардақтауға барынша көңіл бөлінген. Ақтау көшелерінде де жеңісті жақындатқан жандардың суреттері мен олардың соғыс, жеңіс туралы ойлары жазылған баннерлер ілінген. Жолдан өтіп бара жатқан кез келген жан бұған бейжай қарай алмаса керекті. Өйткені біз жеңістің, тыныштықтың, бейбітшіліктің әр күніне шүкіршілік айтқан бабалардың ұрпағымыз. Ендеше бейбіт аспанымызда соғыс оғы атылмасын. Бейбіт күннің тілегі бұл.